кей ауылдарда су жоқ мысалға. Халқын сусыз тастап, халқын жолсыз тастап, халқына газ бермеу. Тіптен билік халықпенен диалог орната білу керек. Ол диалог немен орнатады? Мен сендерге ертең барайын деп жатырмын, болмаса мен сіздерге жол салып тастаймын деген құрғақ сөз уәде емес, ол нақты іспен болу керек та. Сонда халықтың сенімі билікке деген оянады. Өйткені ол халыққа сендер ешкімге керек емес, шет жатқан жел емессіңдер. Сендер бізге керексіңдер. Сендер біздің халықсыңдар. Сондықтан біз сендерге жол салып беріп жатырмыз, міне. Сіздерге газ тартып жатырмыз, міне десе, халықтың сенімі, халықтың үміті барлығы билікке де сенеді, тәуелсіздікке де барлығына нығаяр еді да. Халықтың берері бұл тіптен керек болса, халықтың өзіне емес, мемлекетке керек дүние. Халықтың сенімі деген. Ал дәл қазіргі күні, мысалға, билік Торғайдың халқынан өздері қолдан, орысша айтқанда, протест электорат жасап отыр. Өзін-өзі жау жасап отыр дейсіз? Өзіне жау жасап отыр.